Мен жас анамын, қолымда еметін балам, түндерім ұйқысыз, күндерім күйбең тірлікпен өтеді. Күйеуім ауылдың қарапайым малшысы, таңнан кешке дейін қорада, үстінен малдың иісі кетпейді. Ол иіс үйдің ішімен бірге маған да сіңіп қалған сияқты. Әр түн сайын үстіме мал шаққылап, дөрекі түрде итеріп алады. Бірақ оның құшағында нәзіктік жоқ, жылулық жоқ. Мен әйел екенімді ұмытып бара жатқандаймын. Жүрегім бір ғана нәрсені аңсайды, тәтті иіс. Құлағыма сыбырлап айтылған жаным деген сөз. Денеме ауырлықпен құлай салмай, нәзік қолымен сипаған жанды аңсаймын. Бірақ ондай сәт жоқ. Енем күн сайын айқайлайды, аюдай ақырады. Әй, сен әйелсің бе өзі? Үйді жинамайсың ба? Балаңды дұрыстап бақпайсың. Ол сөздер жанымды одан сайын тілім-тілім қылады. Кейде түн ортасында балам жылап қасында жатқанда өзімде үнсіз жылаймын. Неге менің өмірім осындай? Неге мен де бақытты бола алмаймын? Жылап отырып баламды қатты құшақтаймын. Балапаным ғана менің бар жұбанышым. Бір күні түнде күйеуім үйге ішіп келді. Кіргеннен ақ қораның сасық иісі мен жаман судың ащы иісі араласып тұншықтырып жіберді. Әй, кел бері, деді ол мас дауыспен. Менің қолымда әлі жылап жатқан балам бар еді. Баламды ұйықтатып алайыншы деп сыбырладым. Сол сәтте ол қолындағы нан салынған табақты жерге атып ұрды. Сен мені менсінбейсің бе? Деп айқайлады. Содан кейін қолын көтерді. Бетіме тиген соққыдан құлағым шыңылдап кетті. Балам жылап жіберді. Жүрегім қан жылады. Ол мені жатын орнының үстіне қарай сүйреп апарды. Жылап отырып қарсылық білдірдім. Бірақ тыңдаған жоқ. Қолымдағы баламды алып енемнің бөлмесіне жүгіріп апарып тастадым. Қайта келгенімде ол мені күштеп диванға лақтырып, ешбір құшақсыз, еркелетусіз шалбарын түсіріп, бірдеңесін салып кеп жіберді. Сол сәтте менің жан дүнием бір жола сөнді. Қолынан шыққан мал сасыған иіс, дөрекі қимылы, ауыр демі, бәрі мен үшін азап еді. Жаным да, тәнім де бітті деді. Мен оның құшағында әйел емес, бір зат сияқты сезіндім. Таң ата баламды құшақтап, көзім ісіп кеткен күйде есікке қарай беттедім. Мен мұнда қалмаймын, бұл менің өмірім емес деп шештім. Сол күн менің тағдырымды өзгертетін күн болды. Ата-анамның үйінде көпке дейін жатпадым. Әкем де, шешем де үнсіз ғана қарсы алды. Бірақ олардың көзінен қайта бармайсың ба деген жасырын уайымды көрдім. Менің жүрегімде қорқыныш та, үміт те бар еді. Осылай өмір сүре берем бе, әлде өз бақытымды табам ба деген ой жанымды жегідей жеді. Ақыры жұмыс іздеп қалаға шығуға бел будым. Сол күні аялдамада автобус күтіп тұрдым. Үстімде қарапайым көйлек, қолымда баламды орап алған көрпеше. Шаршаған түрімнен бәрі байқалып тұрды. Дәл қасымда бір жігіт, ұзын бойлы, таза киінген, үстінен әдемі иіс шығады. Кенет ол маған қарады да жылы жымиды. Сәлеметсіз бе? Балаңыз тоңбай ма? Әлі кішкентай ғой, деді жай дауыспен. Мен алғаш рет көп жылдан бері естімеген нәзік үнді сездім. Иә, дедім қысылып. Автобуста да қасында отырды. Әңгіме басталды. Ол өз жұмысын, өмірін айтып берді. Ең бастысы, әр сөзіне бір жылылық, бір жанашырлық қосылып тұрды. Жүрегім баяғыдан ұйықтап жатқандай еді. Сол сәтте қайта соға бастағанын сездім. Кейіннен ол күнде хабарласа бастады. Әр кездескен сайын жаным деп сөйлейтін. Бұл сөзді мен өмірімде бірінші рет естігендей болдым. Бір күні кешкілік саябақта отырдық. Қараңғы түн, шамдар жарық береді. Ол қолымда ақырын ұстап, сен бақытты әйел болуың керек, сен соған лайықтысың, деді. Сол сәтте көзімнен жас шығып кетті. Бірақ бұл жолы көз жасым азаптан емес, жүрегімдегі жылулықтан еді. Бірнеше апта бойы кездесіп жүрдік. Ол мені ешқашан қыспаққа алған жоқ, асықпады. Әр кездескен сайын қолымды ұстап, шашымнан сипап қана жүрді. Сол нәзіктіктің өзі-ақ жүрегімді балқытып тастайтын. Шіркін-ай, мені қашан құшағына алар екен деп ойлаумен болдым.
Бір күні ол мені өз үйіне қонаққа шақырды. Баламды анама қалдырып бардым. Ішімде толқу бар. Бұрынғыдай қорқыныш емес, басқа бір тәтті қобалжу. Үйіне кіргенде әдемі иіс аңқып тұрды. Үстел үстінде жеміс, ыдыс аяқ тап-таза. Бұрын мұндайды көрмеген мен үшін ертегі сияқты еді. Кешкі сайдан соң ол қасына отырғызды. Қолымда ақырын ұстап көзіме қарады. Көз қарасында ешқандай қорлық жоқ, тек мейірім бар еді. Ол еңкейіп еріннен, мойнынан, екі анардан сүйе бастады. Жүрегім дүрсілдеп қоя берді. Бұрын мен үшін сүйіс ауыр, жағымсыз нәрсе болатын. Ал бұл сәтте мен өзімді әйел сезіндім. Жанымда оның алақаны беліме ақырын сырғыды. Денемді ретіп, бұрын-соңды болмаған ыстық толқыды. Әр жанасуы жанымды жылытып, бойымды балқытты. Ол мені асықпай үстімдегіні түсірді. Әр түймені ағытқан сайын төмен сырғып, денемнің әр иіні аялады. Менің көзімнен жас шығып кетті. Бұл жолы рахаттан. Сол түні алғаш рет мен өзімді әйел сезіндім. Оның иісі тәтті еді, құшағы жұмсақ еді. Ешқандай ауырлық, дөрекілік жоқ. Ол әр сәтте мені тыңдап, менімен бірге тыныстап, жүрегімнің дүрсілін сезіп жатқандай болды. Тәнім мен жаным тұтас ләззатқа бөленді. Мен тірімін, мен әйелмін деген ой санамда жарқ ете қалды. Жаңа өмірім басталды. Қасымда мені жаным деп еркелететін, құшақтап ұйықтататын, әр сәтте нәзіктігін сыйлайтын ер адам бар. Әр таң атқанда мен әйел екенімді сезінемін. Бірақ жүрегімнің бір түкпірінде ауыр тас бар еді. Ол балам. Алғашында уақытша ғана ата-анамда қалады. Кейін қасыма аламын деп ойладым. Бірақ жаңа тұрмыс, жаңа қала, жаңа күйеу, бәрі мені өзгеше арнаға бұрды. Кейде ауылға барғанымда баламды құшақтап иіскегім келеді. Бірақ ол мені итеріп әжесіне қарай қашатын. Мама демейді. Қарасам мені бөтен адамдай көреді. Жүрегім шыдамайды. Күйеуімнің құшағында бақытты болсам да, кей түндері көзім жасқа толып, үнсіз жылаймын. Балам ана мейірімін көрмей өсіп жатыр деген ой мені өртейді. Бірақ таңертең ұйқыдан тұрған кезде жанымда нәзік сөз айтып оятатын ерімді көргенде әлгі өрттің үстіне су құйылғандай болады. Мен екіге бөлінген әйел болдым. Бір жағында аналық борыш, екінші жағында әйелдік бақыт. Кейде өзімді ақтап аламын. Мен де бақытты болуға лайықпын. Бірақ жүрегімнің түбінде бір дауыс сыбырлайды. Сен анасың, сенің бір таңдауың балаңның тағдырын өзгертті. Жылдар өтті, балам ер жетті. Бірақ мен үшін емес, әке-шешем үшін өсті. Менің қолымнан емес, нағашы әжесінің қолынан тәрбие алды. Мен барған сайын ол мені суық көзбен қарайтын. Әр сөзінен кек, әр қимылынан өкпе сезілетін. Мама деген сөзді айтпайды, тек атыммен атайды. Сен бізді тастап кеттің дегені талай рет құлағымды жаралаған. Бір күні ол маған қарап, әкем қайда деді. Тұншығып қалдым. Қайдан айтайын? Әкесі баяғыда ішіп кеткен қаңғыбасқа айналған. Енем соның күйігінен мені өмір бойы кінәлап, қарғап, өліп кеткен. Бірақ балам қоярда қоймады. Ақыры ол өз бетімен әкесін іздеп тапты. Шақалақ күнінде үстінен малдың иісі аңқып, дөрекі қылықпен әйелін қорлаған әкесі енді арам шөлмектің құлына айналған. Киімі қыр қожалақ, көзі қанталаған, көше кезіп жүрген бейшара еді. Мұндай алқашқа кім тисін? Сол сәтте балам ашуын жасыра алмады. Менің өмірімді қор қылған сенсің деп әкесін жұдырықпен ұрды. Әкесі болса бір сәтке состиып тұрып қалды да еш қарсылық көрсетпеді. Құлаған жерінде масаң күйі күліп қана қойды. Баламның жүрегі жеңілдемеді. Қайта кеудесінде өшпенділік одан сайын өршіді. Әкесін соққаны үшін емес, анасына деген өкпесі үшін. Әкемді мені тастап кеткен сенсің деген сөзін естігенде жаным тілім болды. Мен оған не айта аламын? Мен де бақытты болғым келді деп ақтала аламын ба? Жоқ. Ол үшін бұл сылтау ғана. Әлде жатын орында ұрып соғып, жаман қатынасқа сүйрейді, енем көн бермейді деп қалай айтамын? Мен қазір сырт көзге бақытты әйелмін. Үйім бар, қасымда әр таң сайын жаным деп оятатын, мені құшақтап жылы сөзін аямайтын ерім бар.
әйел ретінде ешқандай жетіспеушілігім жоқ сияқты, бірақ бір жаныма бататыны біздің баламыз болмады. Тағдырдың жазуы ма, әлде басқа ма білмедім, бірақ жанымның түкпірінде бір өрт бар. Ол баламның суық көзқарасы. Қанша тырыссам да ол маған жақындамайды. Әр сөзі тас сияқты мама демейді. Жүрегімнің түбін қарып өтетін ең ауыр сөз үнсіздігі. Мен кейде оның көзінен іздеймін. Кішкентай кезінде құшағыма тығылып жылаған бейнесін, мама деп еркелеген сәтін, бірақ ол көздерден тек мұз көремін. Бір түндері ерімнің құшағында жатсам да, ішімнен қақ айырылып кететіндей күй кешемін. Себебі әйелдік бақытым бар, бірақ аналық бақытымнан айырылдым. Балам ер жетті, өз өміріне кетті, бірақ жүрегіндегі жара еш жазылмады. Ол мені кешірмеді. Мен кейде өзіме сыбырлаймын. Бір ғана қадам, бір ғана шешім, бір ұрпақтың тағдырын өзгертіп жіберді. Сол кезде көзімнен жас ақты да жүрегім сығылып үнсіз қалдым. Әйелдің бір таңдауы бір ұрпақтың тағдырын өзгертеді.